Biz sabah jalgastırayık 42-nji taqırıp, 42-nji taqırıp babu birru astiqa'il abbi vel ummi vel aqaribi vel zawjati ve sairi men yundabu ikramuhu deb atalat. Ya'ni aki şişemizdin tuğan tuğuskandarı, aki şişemizdin dostları, jene sonun birge ayelimizdin, jubayimizdin tuğan tuğuskandarı, jubayimizdin apke sinirleri, ata anaları, jene sonun birge olarga bir kizmet kılu, olardın bir jağdayın sorau, mustahap bolgan tuğan tuğuskandarımızga hürmet körsetu da bul momun musulmanın nesinen bir şınayı bir imanının kemeldiliginin degen tahırıp. Жалпы айтқанда, анамыз бар, әкеміз бар, міне сол әкеміздің досы болады, әкеміздің жаңағыдай бір енді қазіргі заманда мысалы класстасы болады, ауылдасы болады, аяғынан бірге араласатын жолдасы болады, анамыздың алдында өзінің класстастары болады, не болмаса өзінің баяғыдан араласатын өзінің бір жолдастары болады. Және сонымен бірге біздің жұбайымыздың, әйеліміздің ата-анасы бар, әйеліміздің аға-інілері бар, әйеліміздің әпке қарындастары, әпке сіңлілері бар. Міне соларға да жақсылық қылу бұл біздің момын мұсылманның мүкәммал иманынан екен. Хадис пайғамбарымыз саллаллаху алейхи вассаламнан ан Абдуллах ибн Динар радийаллаху анхудан ан Абдуллах ибн Умар радийаллаху анхума. Яғни Абдуллах ибн Умар радийаллаху анху білесіздер, Умар радийаллаху анхудың баласы. Міне сол кісіден мына Абдуллах ибн Динар деген кім табиин риwayat қылады. Анна раджулан мин аль-араб лақияху би тариқи Мекка. Бірде сол Абдуллах ибн Умар радийаллаху анху, яғни Умар радийаллаху анхудың баласы, бұл енді Абдуллах Умар радийаллаху анхудың дәуірінен кейінгі дәуір табииндердің кезеңі, сахаба Абдуллах ибн Умар радийаллаху анху Мединадан Меккеге қарай жолға кетіп жатқан кезде алдынан фассаляму алейхи Абдуллах ибн Умар ва хамалаху аля анна раджулан жолда Меккеге қарай кетіп жатқан кезде бір кісі сол Абдуллах ибн Умар радийаллаху анхудың алдынан шығып қалды дейді. Бұл жерде кім бар? Омардың баласы Абдулла Мединадан Меккеге қарай жолға шыққан. Оның алдында кім бар? Мына жерде Абдулла ибн Динар алдында бірге кетіп жатқан кезде бір араби кісі, бір шөлдің арабтарынан бір кісі алдынан шығып қалды дейді. Сөйтіп фасаллама алейхи Абдулла ибн Умар, сөйтіп жаңағы Абдулла ибн Умар радийаллаху анху жаңағы арабиға жүгіріп барып не қылды? Сәлем десті дейді. Ва хамалаху аля химарихи ва кана йаркабуху. Сөйтіп өзінің бір есегі бар еді, өзінің есегі, өзінің сол Меккеге қарай жолға шыққан кездегі есегіне сол жаңағы кімді кісіні отырғызып қойды дейді. Ва атаху имаматан канат аля расихи, және басында сәлдесі бар еді, мен сол сәлдесін алып жаңағы кісінің басына кигізіп қойды дейді. Фақала ибн Динар, сол кезде оның ісінен таң қалған ибн Динар, Абдулла ибн Динар радийаллаху анху жаңа таң қалды дейді да. Aslahaka Allahu an innahum al-a'rab wa hum yardawun bil yasir. Ey жаңа Абдулла, Аллах Тағала сенің өміріңді жақсартсын, өміріңді көркейтсін. Олар бір шөлдің араби адамдары ғой дейді. Осындай есегіңді беріп жіберіп жатсын, басыңдағы тұрған жаңа сәлдеңді беріп жіберіп жатсын. Оларға бір кішкентай ғана нәрсе берсең де олар қуанып қалады ғой дейді. Фақала Абдуллах ибн Умар, сонда Абдуллах ибн Умар айтты дейді. Инна аба хаза кана вуддан ли Умар ибн Хаттаб радийаллаху анху. Мынау кісінің әкесі менің әкемнің несі дос еді деп айтты дейді. Мынау кісінің әкесі менің әкем дос еді. Ва инни самиту Расулуллах саллаллаху алейхи вассалам йақул, ал мен пайғамбарымыз Мухаммед саллаллаху алейхи вассаламның былай деп айтқан нескемін. Инна абаррал бирри силатур ражули ахла вудда абихи. Өзінің әкесінің достары, өзінің әкесі жақсы көрген адамдарға құрмет көрсету да бұл жақсылықтың ең жақсыларынан деп пайғамбарымыз саллаллаху алейхи вассаламның айтқан сөзін ескемін дейді. Дәл осы хадис тағы да бір риwayatта бұл Абдулла ибн Динар мен Абдулла ибн Умар радийаллаху анху бір сапарда Мединадан қайда қарай кетіп жатқан болады? Меккеге қарай кетіп жатқан болады. Жолда кетіп жатқан кезде мынау Абдулла ибн Умар радийаллаху анху ұзақтан бір кісіні көріп қалады. Бір арабиді көріп қалады да алдына жүгіріп барып, ей сен пәленшенің баласы түгенше емессің бе дейді. Пәленшенің баласы түгенше емессің бе дейді. Ана иә, мен солмын деген кезде анау жаңағы Абдулла радийаллаху анху ана кісіні құшақтап алып оған сәлем беріп, өзінің сол Меккеге қарай жолға шыққан кезде өзінің бір естегі болады. Яғни мініп баратын, егер де шаршап кетсе жаяу жүріп баратын жалғыз есегі. Меккеге қарай кетіп жатыр. Медина мен Меккенің арасы қазір есептесеңіз 450 километрге шықтық. Сол жолда жалғыз өзінің жалғыз ғана көлігі
сол есегін алып, соған мінгізіп, былай айтқанда сыйлап жібереді. Және үстінде басында жаңағындай сәлдесі бар еді дейді. Не үшін сәлдесі бар? Өйткені білесіз, ол бір күннің ыстықтығы бар, самалдың есуі бар. Ол сәлде тек қана басқа былайынан жиналып тұратын дүние ғана емес, оны мына бетті орап алады самалмен. Оған жаңағы бір жерге жатқан кезде үстіне жауып алады деген сияқты біраз несі бар, оның қызметтері бар. Яғни үстіндегі өзіне ең жақсы көрген дүниелерін сол кезде сол кісіге сыйлап жібереді ғой. Сонда жаңағы ана Абдулла ибн Динар оған аң-таң қалып айтады: "Ей Абдулла, бұлар бір Араби шөлдің адамдары ғой" дейді. "Бұларға бір кішігірім бір азғынтай ғана нәрсе берсең де, бұлар қуанып мәз болып соны алып кете береді ғой. Неге өзіңдегі бүткіл бар нәрсенің бәрін бердің" деген кезде бұл кісі айтқан екен да: "Бұл кісінің әкесі менің әкемнің досы болған. Бұл кісінің әкесін менің әкем танитын тұғын, осы араласатын тұғын. Мен пайғамбарымыз саллаллаху алейхи вассаламның кісі өзінің әкесінің жақсы көрген адамдарына қызмет қылуы, міне сол әкесіне қызмет қылғандай не болады, бір дәрежеде болады" деген сөздерді ескенмін деп Абдулла ибн Омар радиаллаху анху міне осындай бір керемет бізге не қалдырған екен, сабақ қалдырған екен. Бұл хадистен шығатын дүние, мәселен біз өмірімізде ата-аналарымызға қызмет қыламыз. Өмірімізде жалпы негізінде перзенттің ата-анаға қызметі оның тірі күнінде болады. Асыл қызмет, негізгі қызмет тірі күнде жасау. Ал қайтыс болғаннан кейінгі жасалатын қызметтер болады. Оның қайтыс болғаннан кейінгі жасалатын қызметтердің ішінде дұға қылу бар, Құран бағыштау бар, оның артынан садақа беру бар, оның артынан бір жақсы-жақсы амалдар жасап, соның артынан не қылу бар, амалдардың сауаптарын сыйлау бар. Және одан бөлек тағы да не бар? Одан бөлек міне сол әке-шешеміздің туған туысқандары мен бауырлары, олар араласқан адамдармен тығыз байланыста болып, оларға да қылған неміз бар, жақсылығымыз бар. Міне осылайша біз ата-анамызға не қылады екеміз? Қызмет қылады екеміз. Ал енді негізгі қызмет ол қайда болады? Ол тірі күнінде болады. Ана марқұм Абдуғаппар ұстазың көп айтатын сөзі бар ғой, сен әке-шешең өліп кеткеннен кейін піл сойсаң да не қылмайды? Піл сойсаң да оған ешқандай пайдасы жоқ. Не тірі, өйткені тірі күнінде бір кішкентай ғана бір түйір нәрсе алып барып бере алмадың ба? Өлгеннен кейін піл сойып өзінше болмай ақ қой дейді. Сол үшін де бала шағалар біздерге кешегі хадисіміз тура пайғамбарымыз саллаллаху алейхи вассаламның ата-ана хаққысы жайында хадистер болды ғой, міне сол кезде айтады ғой: "Кімнің үйінде ата-анасының екеуі тірі бола тұра, не болмаса екеуінің біреуі тірі бола тұра, жәннатқа кіре алмаған адам ол қор бопты" дейді. Жәннатқа кіре алмаған адам ол қор бопты дейді. Жалпы айтқан кезде ата-анаға қызмет ол тірі күнінде болады. Ал енді ата-ана қайтыс болғаннан кейінгі біздің тағы да оларға жасайтын қызметтеріміз бар ма десе, мынау хадис: ата-анамыздың араласқан кісілері, ата-анамыздың жолдастары, ата-анамыздың жақсы көрген адамдары, көршілері, былай айтқанда әкемнің көз көрген деп қоямыз ғой, міне сол әкеміздің көзін көрген адамдарға жақсылық қылуымызда бұл біздің ата-анамызға жақсылық қылғанның несі болады екен, дәрежесі болады екен. Бұны біз не қылмауымыз керек? Бұны біз тастап қоймауымыз керек. Қазіргі таңдағы пайғамбарымыз саллаллаху алейхи вассаламның қалып баратқан, жоғалып баратқан сүннеттерінің бірі десек те не қылады, бұл болады. Сол үшін де біздер әрдайым ата-анамызға жақсылық қылғымыз келсек, онда тірі болса тірі күнінде өздеріне ертерек жақсылықтарымыз қылып алайық. Өйткені олар қанша уақыт біздің алдымызда болатынын бір Құдай біледі, не болмаса біз олардың алдында қанша уақыт болатынымыз бір Құдай біледі, және қолдарымызда жақсылық қылуға керекті заттар қанша уақыт бізде болады, оны да бір Құдай біледі. Қолымызда күш қуатымыз бар кезде, қолымызда дүниеміз бар кезде, ата-анамыз көзіміздің тірісінде тірі тұрған күнінде ертерек қолымыздан келген бүкіл жақсылығымызды не қыламыз? Соларға жасап қалуымыз керек екен. Тіпті пайғамбарымыз саллаллаху алейхи вассалам кешегі хадисінде ата ана ол кім дейді? Ата ана ол жәннаттың ортаңғы қақпалары. Кім қаласа оны жауып қойсын, кім қаласа оны ашып қойсын дейді. Ата ана жәннаттың ортаңғы қақпалары. Қалаған адам оны ашсын да жәннатына кіріп алсын, қалаған адам оны жауып қойсын да жәннатынан ұзақта қалсын дейді. Басқа да бір хадисте пайғамбарымыз саллаллаху алейхи вассалам: "Ал ата ананың ашуы ол Алланың ашуы, ата ананың разылығы ол Алланың разылығы" деген пайғамбарымыздың несі бар, хадистері бар. Мәселен, баяғыда бір ұстаздың бір, енді Абдуғаппар ұстаз көп мысал келтіреміз, енді өмірімізде уағыз айтуды сол кісіден көп не үйрендік қой. Жалпы айтқанда айтады ғой, мен бір кісіні көрдім, үстіне бір керемет керемет киімдер киіп алған, әдемі жаңағыдай қымбат қымбат киім киіп алған, бірақ шешесінің әкесінің үстінде киімін қарасаң тозып кеткен дейді да, қашан ауыстырған бір Құдай біледі дейді. Тіпті бір уағызында айтқан еді: "Сендер еш әке шешеңнің ішкі майкілері мен ішкі іш киімдерін бір әкеңнің балаға айтып жатыр ғой, әкеңнің сондай бір іш киімін еш қарағансың ба" дейді да.
Ол қандай жағдайда, қандай көріністе екендігін еш ойлағансың ба сен дейді. Кезінде сенің жаңағыда іш киіміңді талай ауыстырған, сенің үстіндегі киіміңді талай ауыстырған, үстіндегі киімің бір жеріне дақ болып қалса, кимей лақтыратын дейді ғой киімдер кішкентай кезімізде. Кимей мынаны деп. Ал қазіргі таңда сен үлкейдің, өзіңше болып қалдың, ақша таптың, мал дүние таптың, атақ абыройға жеттің. Ата-ананың үстіндегі киімдері саған маңыз емес пе дейді. Немен жүр қазір үйде ол дейді. Жыртық қалат, жыртық нәски, жыртық трико, оңып кеткен мәйкі, оңып кеткен көйлекпен өмір сүріп жүр ғой дейді. Сенің мына жақта өзіңше болып, үстіңе бір әдемі-әдемі $100-лық, $200-лық киім киіп алғаның, ол сенің былай айтқан кезде сенің ешектігің дейді деп айтқанда. Сол үшін де біздер ата-анамыздың жеп жатқан нәрселері, киіп жатқан нәрселері, ішіп жатқан нәрселері, іш киімдері, сырт киімдері, аяқ киімдері, нәскилері, я олардың қандай не жегісі келеді. Қатынымызға апарып береміз ғой, адуши әр нәрсені дұрыс па? Олар не жегісі келеді? Бірде шоколад жегісі келеді, бірде конфет жегісі келеді, бірде шашлык жегісі келеді, бірде самса жегісі келеді, бірде басқа дүние жегісі келеді. Соларды кішкене мынау тірі күнінде ана өлгеннен кейін тұрып алып, ойбай, әкем-ау деп өтірік жыламастан, тірі күнінде ата-ананың қадірін перзент білу керек. Жал сол сияқты, ол кісілердің мәселен бір жерге барғысы келеді, біреулермен жиналғысы келеді, бір жерге қыдырғысы келеді, сол кезде ақшаларың бар ма, жағдайларың бар ма деген сияқты нәрселерің бәрінен бала одан не қылып отыру керек, хабардар болып отыру керек. Әсіресе мынау Аллах тағала ата-анаға байланысты Құранда олардың екеуінің біреуі қартайған кезінде дейді. Не болмаса екеуі де, не болмаса екеуінің біреуі қартайған кезінде оларға дұрыс қараңдар дейді. Негізі баланың міндеті олар қартаюын күту емес. Жас кезінде де оларға дұрыс қараймыз. Неге Аллах тағала сол қартаю деген нәрсені ол жерге айтты десе, өйткені қартайған кезінде олар сендерден көп нәрсе күтеді дейді. Қартайған адам қартайған сайын жасарады ол дейді. Адам қартайған сайын жасы, денесі, түрі, келпеті, организмі ол қартаюы мүмкін, бірақ оның көңілі не қылады? Оның көңілі жасара бастайды дейді. Тіпті байқаймыз ғой, мәселен 70-тен асқан аталарымыз бен апаларымызды көрсек, кішкентай-кішкентай бала шағамызбен конфет таласып отырады. Үйдегі кішкентай немерелерімен бір зат таласып отырады, ойыншық таласып отырады. Үйге жаңа бала шағаңа банан әперсең, бүйтіп қарап отырады, маған да банан әкеме деген ғой деп. Уа, қойыңыз сіз банан жейсіз бен деп қосыламыз салбыз. Бірақ оның көңіліне тиеді ол нәрселер. Сол үшін біздер бала шағалар осы өмірде шынайы момын мұсылманның келпеті ата-анамыздың жағдайы, киімі, ішіп жеуі. Мәселен, тауға қыдырғымыз келеді, балалармен жиналып тауға барамыз, балалармен жиналып алып балыққа барамыз, балалармен жиналып алып бір қыдыруға барамыз, шаңғы теуіп, олар қызықпай ма ол жерге? Ата-ана ол тауға баруға қызықпай ма? Ата-ана бір теңіздің жағасына барып отырып шай ішуге қызықпай ма? Олар зоопаркке барғысы келмей ма? Олар паркке барғысы келмей ма? Келеді олар. Просто біздің әйел бала шағамыздан олардың бір айырмашылығы бізге ауыртпашылық түсіргісі келмейді. Қой бер балам болады осы, қой бер балам болады осы. А біз соны қой бер дегенде қарап, шынымен қаламай деген ғой, ұнатпай деген ғой, жақсы көрмей деген ғой, барғысы келмей жатыр екен, шыққысы келмей жатыр екен, қартайған сайын үйден шыққысы келмейтін болып қалады екен ғой дейміз дағыны, олар не қоямыз, тасап қоямыз. Бірақ олар қалайды. Олар да барғысы келеді, көргісі келеді. Бір кісінің сөзі бір өткенде бір қатты дейді де, жалпы айтқанда. Ата-анаң саған бір нәрсе айтудан қорқатын болса, сен сорлысың дейді. Ата-анаң саған бір нәрсе айтудан қорқатын болса, сен былай айтқан кезде ешексің. Сен адам емессің былай айтқан кезде. Неге? Өйткені әбден сен бір нәрсе айтып қалса, деп жекіп тастағансың да, саған айтқысы да келмей қалған. Соған кішкене балдар, жаңағындай кісілер соған естеуіміз керек, кішкене мән беруіміз керек. Ал бұл жердегі пайғамбарымыз саллаллаху алейхи уассаламның бұл хадисіндегі дүние, міне сол ата-анамыз араласқан бауырлары болады, ата-анамыздың ағайындары болады, ата-анамыздың жолдастары болады, ауылдың шетінде тұратын кластасы болады. Қартайса да барып, мен кластасым үйіне барып келейін деп барып келетін жаңағы. Сол нәрселерге мән беруіміз керек. Олар да қалайды, олар да қыдырғысы келеді, олар да шыққысы келеді, олар да көргісі келеді, олар да жүргісі келеді, олар да ішкісі келеді, олар да сіз отырған сол кафелерде отырғысы келеді, олар да тәтті тамақ жегісі келеді. Әбден біз анау жаңа тек өзімізді ғана ойлап, өзіміздің кайф өмірімізді ойлап қалғанымызда көбінесе біздер ата-ананы осы жерде неғып қоямыз, көбінесе тәрк етіп қоямыз. Бұл біздің өлгеніміз былай айтқан кезде. Бұл әрбір еркекке, әрбір балаға және әрбір қызға қатысты болған дүние. Ал енді олардың көзі тірісінде оның қадірін білмедік, көзінің тірісінде
Жаңағы бір 1000 теңгелік бір көйлегін әпер алмадық, 1000 теңгелік бір майкасын әпер алмадық, 1000 теңгелік нәскені әпер алмадық. Өлгеннен кейін 100 мың теңгелік ат сойып, ойбай деп артынан бәленбай адамды жаңағыдай қонаққа шақырып, Құдай тамақ беріп, сауабын бағыштап отырсың. Оның сауабының барып бармауы ол екі талай. Ол сауапты үйткені қазіргі замандағы, қазіргі қоғамдағы жасалып жатқан Құдай тамақтың көпшілігі рия үшін болып жатыр. Ол анық, ол бәрімізге анық. Қазіргі таңдағы жасалып жатқан Құдай тамақтар мен ихсандардың көпшілігі Құда көру үшін, нағашы көру үшін, адамдар әңгіме айту үшін, о, пәленше, мынандай дастархан жайыпты, бір бұға сойыпты, бір ат сойыпты, бәленбай адам шақырыпты, сол үшін болып жатыр. Оның сауап барып бармауы, ол ана жақта қабірдегі жатқан адамға сауап, ең соңында бүкіл бәрін, өсек қайбатын бәрі істеп болғаннан кейін, молда екен бір Құран оқып қойса іш дейді, молда екен тұр, аузыбиле бір Құран оқиды, бағыштап қояды, кейін бәрі тарайды. Кім кепілдік ол сауаптың баратындығына? Ешкім кепілдік бермейді, ешкім кепілдік бере алмайды. Бір Аллаху алам, үміт қыламыз, сауабын бағыштаймыз. Бірақ ол толық шынымен сол ана жақта жатқан, қабірде жатқан ата-анамызға барып жатыр, бармай жатыр, Аллаху алам. Бірақ қазір өзіңіздің алдында тірі тұрған кезінде қолыңыздан келетін нәрсені бәрін істеп алыңыз. Ана бір жігіттер айтады ғой, видеороликтерде бар ғой, егер де маған бүкіл мал дүниемнің бәрін беріп, әке-шешемді алдыма алып келу таңдалса, мен енді бүкіл мал дүниемнің бәрін беріп, әке-шешемді алдыма алып келетін едім дейді. Субханалла. Анау тағы да бір қазақтың бір өлең әншілер айтады ғой, анасы бар адамдар ешқашан қартаймайды дейді. Өткенде бір видеода 90-ға келген апаның алдына 70-ге, анау 60-тан асқан бір баласы келіп тұрды. Ойбай, бала апаным, бота ханым, кішкентайым, құлынтайым. Анау шал, анау 60-тан асып кеткен шал келіп отыр. Ол сондай. Сол үшін көзінің тірісінде құрметтерін қылып алыңыздар. Уақыт аз. Ya Rab, leke alhamd. Ondan kiyin hadis, an Abi Usaid, radıyallahu anhudan, Malik ibn Rabi'a el-Sa'idi, radıyallahu anhu, kâle, beyne nahnu julusna inda Rasul sallallahu aleyhi ve sellem, izcaahu raculun min bani Salimata. Biz Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem'in altında oturganda deydi, Banu Salimadan bir kişi gelip kaldı deydi. Fekâle, olay deydi, ya Rasulullah, hel baqi min barri abawayya şey'un abarruhuma bihi ba'da mevdihima? Ey Resulullah aleyhi ve sellem, min ata-anam qaytıs bolğandan keyingi, ata-anam qaytıs bolğandan keyin, solarga jasaytın bir jaqsılığım bar mı menin deydi. Solarga bir jaqsılıq jasağım keled. Ata-anam qaytıs bolıp ketti. Solarga bir jasaytın qanday da bir jaqsılığım bar mı, ne isteyin deydi. Sonda Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem aytadı, iya deydi, bar deydi. Ol ne deydi? As-salatu aleyhima. Ol ekeuine her daim dua qılıp tur deydi. Wal istiğfaru lehuma. Ol ekeuine Xudaydan keşirim tile deydi. وَإِنْفَازُ عَهْدِهِمَا مِنْ بَعْدِهِمَا олардың тірі күніндегі берген уәделері болса өмірде, соларды орында дейді. Біреуге уәде берген, бір нәрсені істеймін деген, бір дүниені алам деген, бір арманы болған, соларды не істейді? Яғни солардың армандарын, солардың уәделерін өмірде не қыл орында дейді. وَصِلَةُ الرَّحِمِ الَّتِي لَا تُوصَلُ إِلَّا بِهِمَا Және ол екеуіне қатысты болған, ол екеуіне қатысты болған адамдармен ара қатынасыңды жақсарт дейді. Ағайындары, әкеңнің аға інілері, анаңның аға інілері, әкеңнің жолдастары, анаңның жолдастары, солармен араларын жақсы байланыстыр. Уа икраму садиқихима, және олардың достарына құрметте дейді. Я, Пайғамбарымыз саллаллаху алейхи ва саллям міне сол кісіге, Бану Салямадан келген ол кісіге не осы нәрсені айтты. Бірінші не екен? Біріншісі әрдайым оларға дұға қылып отыру. Ата ананы естен шығармау. Негізі біз артымыздан дұрыс ұрпақ қалдыра алсақ, жақсы негізі ше. Бала шағамыз намаз оқитын, Құран оқитын, ғибадат құлшылық істейтін бір дұрыс ұрпақ қалдыра алсақ, иншалла, анау төбеде 2-де 2 метрде жерде жатқан кезімізде артымыздан дұға бағыштап отырады. Өкінішке орай қанша-қанша мазарлар жатыр, қанша-қанша қабірлер жатыр, қанша-қанша сол қабірлерде адамдар жатыр, жылына бір рет қана артынан дұға бағышталады. Не екі рет қана? Біреуі жаңағыдай қайтыс болған күнінде, біреуі туылған күнінде былай айтқан кезде. Көпшілік қазіргі қоғамда мына Құдай тамақ істейді ғой, атамның атынан, әкемнің атынан жылына бір рет еске алып қояды. Субханалла. Негізінде ата ананың өзі де ол нәрседе бір кішкене қателікке жол берген. Не өйткені артынан ұрпағын, өзінің артынан тек өмірді ғана ойлайтын кім қалдырған? Балалар қалдырған. Біріншіден қазір енді біз осы нәрселерді естіп жатырмыз ғой. Біздің ұстанымымыз қалай болу керек? Өтіп кеткен ата-анамызды әрдайым еске алып отыруымыз керек. Және
Yirtin biz ötkenden kiyin bizde artından her daim eski alıp oturatın urpak kaldırmamız gerek. Sonda duruş atamız. Al bu yerde Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem yani cenaga ötüp ketken ata ananın artından her daim duğa kılıp otur deydi. Ütkeni duğalardan nesi barıp oturadı deyken sisiyapatları barıp oturadı. Yani bu duğa degenin içinde ol tek kana ey Allah can rahmetini al, ey Allah onday bonday kana nerse emes. Bunun içine amallar da giredi. Ya ata ananızın ardından sadaka veriniz. Mesela bir kedi gepşikke produktu jasanızda ey Allah tağala osını men özümnün anamnın, özümnün akemnın, pälenşenin ulu, pälenşenin kızı tügönçeden ne kılam? Men Allah senin razılığın ışınına sadakanı berdim. Allah kabul etip onları sisi yapatı nasip et desen inşallah solardın atından jasılan sadaka bul ne bolad? Bul makbul bolad. Ütkeni Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem'nin alnına bir de bir kişi gelip ata anasının kaytıs boğandığın jayında aytkan kezde ne kıldıydı? Sen bir kuduk aşıp ata ananın atından ne kılıp koy onu? Sol kudukta adamlarga Allah razılığı için tegenge istep koy deydi. Sol siyakta eğer de bir büdjet bolsa, karajat bolsa bir yerlerde cariye sadaka deydi koy. Cariye sadaka degen nersen bilemize? Cariye sadaka degen de köpçülük adamlar aşık sadaka deyip oylaydı ekin. Cariye sadaka degen sözün negizgi mağanası cariyetun, yani jürüp turuşu sadaka degen de bildiredi. Ömürde sonday sadakalar var. Ol her daim sol istilgen sayın savaplı jalgası turatın sadakalar. Ata anamızın artından da sonday nerselerde uyumdastırıp koyumuz gerek. Mesela meşit salınıp jatsa bir yerde ata ananızın atından kaytıs boyutken bolsa ata anamnın atından dep kırpış silağınız, ata anamnın atından dep kitap silağınız, ata anamnın atından dep bir dünya silağınız. Ne bilmesi bir yerde bir jol salınıp jatsa ata anamnın atından dep oğa ne kılınız? Akşa kuyunuz. Yani ömürde болып жатқан жақсы жұмыстарға егер де ата-анаңыз қайтыс болып кеткен болса, мені сол ата-анамның атынан деп қосып қойсаңыз, ол жария садақа сол істелінген дүние қашан аяқталғанға дейін ата-анаңыздың атынан оның несі барып тұрады, иншаалла оның сауабы барып тұрады. Лайықты ғой негізі. Бізде осынша өсіріп, жегізіп, ішіріп, кигізген ата-ана ол нәрселерге лайықты негізі. Dua kılıp oturup, ondan kiyin istiğfar tilep oturup, erdem ya Allah künelerin keşir, ay Allah künelerin keşir. Kur'an'da dua var, Rabbirhamhuma kema rabbayani sagira. Ya Allah Teala, onlar mağan kişkendey günümde kanday mirimdilik kılgan bolsa, hazır onlar bu ömürden ötüp ketti, anau kabirde jatır. Ya Allah, onlarga da sonday ne kılgın? Mirimdilik kılgın. Ya Allah, onların künelerin keşirgin dep dua kılıp oturup. Üçüncüsüne осы өмірде олардың істей алмай кеткен бір дүниелері болуы мүмкін. Е, амалға асыра алмай кеткен бір дүниелері болуы мүмкін. Не болмаса, біреуге уәде бергенде, бірақ өмірі жетпей, уәделері орындала алмай қалған болуы мүмкін. Не болмаса, бір арманы болуы мүмкін. Әкеңіздің бір арманы бар. Не арманы бар? Балам бір осыны істеуім керек еді, жағдай болмай істей алмадым. Негізі мен баяғыда осыны бір армандаған едім. Анау болды, мынау болды, осыны бір орындай алмадым деген армандар болады ғой. Бірақ олардың арманын олармен сөйлеспесек білмейміз ау негізі. Негізі қазіргі заманда білмеймін көпшілік адамдар ата-анасымен отырып ақылдасып олардың армандарын еспейді негізі адамдар ше. Қандай дәрежеге түсіп кеткенбіз ғой негізі субханалла. Міне солардың артынан қалған ахдерін берген уәделерін орындау дейді. Уассилату рахмилати аллати ла тусалу илля бихима. Яғни ол әке-шешеміздің туған туысқандарымен қарым-қатынаста болу. Әке шешеміздің аға інілері, әке шешеміздің әпке сіңлілері, солармен қарым-қатынаста болу және олардың достарымен қарым-қатынаста болу бұл ата-анамызға жасаған біздің нелеріміз екен, жақсылықтарымыз болады екен. Егер де ата-анамыз дүниеден өтіп кеткен болса, осы дүниелерді біз ешқашан неғымауымыз керек, естен шығармауымыз керек. Алла Тағала Құранда дұға үйретті ата-анамызға. Роббирхамхума кама раббаяни сагира деген дұға бар, тағы да бір дұға бар. Роббигфирли вали валидайя. Я роббигфирли вали валидайя. Я Алла менің күнәмді кешір және менің ата-анамның күнәсін кешір деп перзент әрдайым ата-анасының артына тірі күнінде шамасы жеткен жақсылық қылса, қайтыс болғаннан кейін де міне солай жақсылық қылып отыру керек. Және өзіміз ата-ана болдық қой қазір. Бізге де осылай жақсылық қылып отыратын ұрпақ тәрбиелей алуымыз керек. Өткенде біз ата-ананың міндеттері жайында айтып жатқан кезімізде ең бірінші ата-анаға ең бірінші міндет болған дүние бала шағасына Аллах тағаласын, яғни Раббысын үйрету, дінін үйрету. Бұл оның мойнындағы міндет. Енді дінін бала шағасына дінін Раббысын үйретпеген ата-ана егер де бір жақсылық көрмесе, қабірде жатқан кезде артынан бір жақсылық бармай тұрса, ол қапа болмай ақ қойса болады. Ол қапа болмай ақ қойса болады. Ол баламның ренжісін деп айтпай ақ қойса болады. Неге? Кім өзінің міндетін орындамаса, бір нәрсе талап қыла алмайды.
Mesela men jumus istemesem aylık alamaganım sıyaqtı, men özümnün mindetimni orunday almadım ba? Bir narseni ne istey almayım men talap kıla almayım. Sol üçin de bizler özümüzden keyingi urpaqtarımızdı, bala şağalarımızdı Rabbisin üyretip, şariatın üyretip, dinin üyretip oturuğumuz kerek eken.